Қыздар, барлықтарыңызға сәлем алейкум. Бүгін сіздермен бірге осындай міне сырты кітірлек болатын, бірақ та жұп-жұмсақ, әрі де оңай жасалатын пирожки дайындайтын боламыз. Міндетті түрде осы видеоны соңына дейін қарап, және де каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сол кезде каналыма шыққан рецепті ең бірінші болып көретін боласыздар. Ең бірінші жылытып алған сүтімізді құямыз, үстіне суымызды құямыз. Суда жылы болу керек. Қант және де тұзымызды салып араластырып аламыз. Келесі кезекте ашытқымызды саламыз. Қайтадан қасығымыздың көмегімен араластырып аламыз. Енді бетін жауып кем дегенде 5-10 минутқа қойып қоямыз. 5-10 минутта біздің ашытқымыз көтеріледі. Үстіне майонезімізді салып араластырып аламыз. Келесі кезекте күнбағыс майы, яғни сұйық майымызды құямыз, жұмыртқамызды саламыз, араластырып аламыз. Қасық немесе шанышқының көмегімен араластырсаңыздар болады. Енді алдын ала електен өткізіп алған ұнымызды аз мөлшерден сала отырып, қамырымызды елейтін боламыз. Бізде қамырымыз жұмсақ болып шығуы керек. Міне қамырым дайын болды. Енді бетін жауып, кем дегенде жылы жерге 1,5 сағатқа орап қоямыз. Біздің қамырымыз көтерілгенге дейін салмамызды дайындаймыз. Мен картопты суға пісіріп алдым. Және де тұз, қара бұрыш қостым. Қалаларыңызша салмасын өзгерте берсеңіздер де болады. Орам жапырақты да қосуға болады салмасына. Міне біздің қараңыздар, қамырымыз көтерілді, жұмсақ болған. Қамырымызды осылай кішкене құрағын сеуіп, созып аламыз ұзыншалау етіп. Енді ортасынан ыңғайлы болу үшін мен бірге бөліп алдым. Және де әр бөлігін міне осындай кішкентай бөліктерге бөліп шығамыз. Барынша барлық қамырымыздың көлемі біркелкі болатындай жасауға тырысыңыздар. Сол кезде біздің пирожкиміздің барлық размері бірдей болып шығады. Міне бізде осындай дөңгелек шар тәріздес болды. Бетін міндетті жауып қойыңыздар, кеуіп қалмауы керек. Енді біз қазір пирожкимізді жасауға кірісеміз. Қамырымызды жұқа етіп жайып аламыз. Ортаңғы жақ бөлігіне салмамызды салып, бірінші шеткі жақ бөлігінен бастап не осылай қысып шығамыз. Шетін жұқа қылып қана қысыңыздар. Қалың болып қалса, пирожки піспей қалуы мүмкін. Міне осылайынан төмен қарай басасыздар. Осылай не осындай форма жасаймыз. Тура солайынан барлық пирожкиларды жасап шығасыздар. Міндетті түрде бетін жауып отырыңыздар. Біздің қамырымыз кеуіп қалмауы керек. Тура осылайынан барлық қамырымыздан пирожки жасап шығамыз. Міне біздің пирожкиларымыздың барлығы дайын болды. Енді бетін жауып, кем дегенде 15-20 минутқа қойып қоямыз. Сонда біздің пирожкиміз көтеріліп әдемі болып тұрады. Енді қазанымызға жеткілікті мөлшерде күнбағыс майын құямыз. Қараңыздар, міне мен пирожким көлемін үлкейтіп көтерілген қамыры. Енді майымыз ысқаннан кейін, яғни майымыз қызғаннан кейін пирожкимізді пісіруге кірісеміз. Мен максималды оттың қызуында пісіріп жатырмын. Бізде майымыз толықтай пирожкимізді жауып тұру керек. Сондықтан осылай молырақ мөлшерде құясыздар. Ақшыл сарығып немесе сарғыш қылып та істесеңіздер болады. Мен осындай түстес етіп қорып жатырмын пирожкиларды. Тура осылайынан бізде барлық пирожкимізді пісіріп шығамыз. Міне біздің пирожкиларымыз дайын болды. Сырты барлығы кітірлек, бірақ та іші деген жұп-жұмсақ. Қазір сізге үзіп көрсететін боламын. Қараңыздар, іші толықтай піскен. Қазір бізде пирожкиміз ыстық болып тұр. Ыстық кезінде де салқындатып жесеңіздер де өте дәмді болады. Міндетті түрде осы пирожкиларды дайындап көріңіздер. Ауызашарға дайындасаңыздар да болады, немесе күнделікті дайындасаңыздар да болады. Егер де видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыз. Кездескенше.